Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен онсыз, сүтсіз және пешсіз дайындалатын қонақтарға арналған осындай ерекше печеньелер дайындайтын боламыз. Бізге керегі 2 банан, мөлшерін өздеріңіз көбейте бересіздер, 3-еу, 4-еу, қанша қосам десеңіздер де. Одан кейін оның сақталу мерзімі өтіп кетпеген болу керек, осындай кәдімгі 7 банан болған дұрыс. Енді осылай қолымызбен жаңағыдай езуге ыңғайлы болу үшін бөліп алып, шанышқының көмегімен жақсылап езіп шығамыз. Міне бізде дайын болып қалды. Енді оны бір шетке қоя тұрыңыз да, бізге салафан керек болады. Оған кәдімгі осында песочный дейміз, қой осында печенье керек болады. Кез келген нау, южный деген бар, пионер деген бар, я, өздеріңіз қалаған ала бересіздер. Шамамен 300-400 граммдай қажет. Енді салафанның аузын осылай түйеміз де, оқтаудың көмегімен ұрғылап шығамыз. Егер де блендер болса, омен де істесеңіздер болады. Менде блендер жоқ, сондықтан оқтаумен осылай езіп жақсылап шығамын. Ешқандай бұл көп уақытта алмайды, шамамен бір жарым 2 минут кететін шығар. Міне бізде дайын болып қалды, қатты түйіршіктер болса, осылай қасықтың көмегімен де бір-екі жаңда езіп жіберсеңіздер болады. Енді осы дайын бананымызға аз-аздан қосып, 3-4 қасықтан қосып араластырамыз. Бізде яғни жаңда қатты сұйық емес, қоюдай емес, кәдімгідей қамыр илейміз қой, қолға жабыспайтын, тура сондай болып шығуы қажет. Не қараңыздар, қолыма жабысып тұрған жоқ, осындай консистенцияға дейін шыға ұнтақты қосып, я, қамыр сияқты илеп шығасыздар. Енді кішкене шетінен үзіп алып, қолымызбен айналдырамыз. Не қараңыздар, тіпті қолға да жабыспайды ештеңкесі. Осылай жақсылап құрт сияқты формаға келтіріп, барлығын осылай істеп шығамыз. Сосын осындай ағаш доскаларыңыз болса, осының үстіне қойған жақсы. Міне менде осын шашықты арасында балаларымның жеп қойғаны бар қанша. Енді бізге күнжіт және какао қажет, яғни бұл печеньеміздің сыртын әрлегенге. Какао қолданғыларыңыз келмесе, шоколад қолдансаңыз болатын, кейбір какаолар ащы болады. Но менікі майлыға аз, онысын тым қатты ащы емес, Малайзия какаосы жақсы, дәмі өзіме ұнайды. Одан кейін күнжіт, сосын кокосовый стружка, анау кондитерлік дүкендер сатылатын сәндеуге арналған принциптер болады ғой, сондай қолдансаңыздар болады, я, әртүрлі. Енді ол өзіңіздің фантазияңызға, қалауыңызға байланысты да. Кішкене жақсап қату үшін 15-20 минутқа морозильникке қоямыз. Міне менде 20 минуттай морозильникте тұрды, яғни мұздатқышта, өзінің формасында жаңғыды жақсы ұстап, сыртқы какаосы күнжіті жақсы қатып, я, печеньеға бірігіп, керемет болды. Осылай етіп ерекшелеп қонақтарға ұсынсаңыз да болады, көріп тұрғандарыңызға ешқандай қиындығы жоқ, барлық қарапайым қолжетімді заттардан дайындалады. Егер де сіздерге видео ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмірқызы.